Үкімет тілегімізге құлақ тұрды. Оған президент жолдауындағы жаңа реформалар дәлел. Алматылық кәсіпкерлер мемлекет басшысының бастамаларын осылайша жылыға қабылды. Еңбекақы төлеу орнын бірыңғай төлем енгізу, техникалық мамандарды тегін дайындау, естуші мемлекет қағидатының бірден бір көрінісі дейді олар. Президент осы жолғы Қазақстан халқына жолдауында пандемиядан жапа шеккен кәсіпкерлік саласына ерекше ден қойды. Осы ретте тиімділігін дәлелдеген бизнестің жол картасы және қарапайым заттар экономикасы бағдарламалары 2022 жылға дейін ұзартылды. Программа финансирования. Кәсіпкерлікті қаржыландыру бағдарламалары жалғасын тауып, іске асыру үшін кем дегенде 1 триллиондай ақша бөлінетін болды. Аграрлық өнеркәсіп саласында да мәселелер көп. Президент осы салаға байланысты бір қатар міндеттер қойды. Әрине, ендігі кезекте министрліктер, әкімдіктер, ұлттық кәсіпкерлік палатасы тапсырмалар бойынша тиімді шаралар қабылдауын күтеміз. Нақты әрекеттер болса дейміз. Мамандардың айтуынша, өнеркәсіп орындарында техникалық қызметкерлер тапшы. Жолдауда мемлекет басшысы енді жұмыссыз әрі білімсіз жастардың техникалық мамандықтарда тегін оқитынын айтты. Бізге кәсіпкерлерге кадрлар жетіспейді. Кәсіби техникалық мамандардың жоқтығы қазір осы саладағы үлкен мәселе болып отыр. Мемлекет басшысы техникалық мамандарға тегін білім беру керектігін атап өтті. Бұл әрине барлығымызды қуантты, себебі кәсіпкерлер үшін жақсы жаңалық. Мемлекет басшысы микро және шағын кәсіпкерліктің еңбекақы төлеу қорынан алынатын бірыңғай төлем көлемін 34%-дан 25%-ға дейін төмендетуді тапсырды. Президент өзінің соңғы жолдауында салыққа қатысты өз көзқарасын білдірді. Оны жеңілдету керек деген шешім қабылдады. Менің ойымша, бұл қазақстандық кәсіпкерлердің өмірін жеңілдететін құралдардың бірі. Себебі жалақыны 6 төлемге бөліп, осы төлемдердің ең төменгі шегін біліп жүру оңай емес. Және бірыңғай төлем көлемінің төмендейтіні де жағымды хабар. Енді бастамалардың тезірек қолға алынуын күтеміз. Сондай-ақ жолдау аясында кәсіпкерлерге қызметкерлерінің жалақысын өсіруге ынталандыратын шаралар әзірленеді. Еңбекақыны көтерген жұмыс берушілерге мемлекет тарапынан қолдау көрсетіледі. Сымбат Ноғай, Алкүнжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.